Араға 80 жыл салып, отан соғысынан қайтпаған тағы бір қазақ жауынгерінің сүйегі табылды. Серік Ысмайылов 1943 жылы 22 жасында майданға аттанады. Бірақ көп ұзамай оның туыстарымен байланыс үзіледі. Артында қалған жалғыз қызы батыр әкесін өмір бойы іздейді. Тек биыл ғана Амантай Серікова әкесінің зиратын тауып зиярат етті. Жауынгердің денесі Ресейдің Белгородск облысында бауырластар зиратына жерленген екен. Бұл фотосүретке Серік Ысмайылов майданға кетерден бір ай бұрын 1942 жылдың жазында түскен. Әкемнен қалған жалғыз естелік осы суретте де Амантай Серікова. Ол әкесі майданға аттанғанда анасының құрсағында қалыпты. Ес білгелі ұрыс саласынан оралмай қалған әкесін іздеумен болған. Майданнан хат соңғы рет 1943 жылы келген, бірақ ол да сақталмапты. Мен әкем жаңағыдай жас болған ғой енді. Сол 20-ға шыққан кездер екен. Сонда Ысқақ атамыз айтыпты, ойбай, мына баланы тез үйлендірейік, бір тұқым алып қалайық деп жаңағы Ысқақ атамыз сөйтіп жүгіріп жүріп ауылдан қыз іздепті. Содан бұл кісі де соғысқа аттанып кетіпті. Сонда әкем кетіп бара жатып жаңағы шешеме тапсырып кетті. Жалғыз шешесі болған әкемнің. Аман есен босансаң депті, не Амантай ғой, не Аманай ғой депті. Соғыстың зардабын тарта жүріп, бойжеткен Амантай апа Киров университетін бітіріп, ұзақ жылдар мектепте сабақ береді. Комсомол ұйымының хатшысы болып жұмыс істейді. Тұрмысқа шығып, 5 баланы өмірге әкеледі. Алайда арада жылдар өтсе де, әкесі жайлы бір хабар болар деген үмітін үзбейді. Несколько лет назад, когда я жил уже в Москве, я начал искать. Бірнеше жыл бұрын мен Мәскеуде тұрғанда атамның дерегін іздей бастадым. Ресейдің қорғаныс министрлігіне ресми өтініш жазып, сол жерден Сарсу әскери комиссариаты шақырған Смайылов Серіктің 1942 жылы Белгородск облысы, Шебекин ауданы, Безлюдовка ауылында жерленген туралы жауап келді. Мәліметтерде атамның әйелінің аты Бәдилә деп жазылыпты. Ол менің нағашы апам, сондықтан атамды тапқанымызға күмәніміз болмады. Серік Ысмайылов Сталинград түбіндегі ұрысқа, сонымен қатар Курск шайқасына қатысқан. Сол жерде ерлікпен қаза табады. 80 жылдан соң әкесінің дерегін тапқан Амантай апа биыл 22 маусымда немерелерімен және ұлымен бірге батыр әкесінің бейітіне зиярат етті. Айта кетейік, Серік Ысмайылов пен танымал актер Асанәлі Әшімовтің аталары бір туған. Шағайында екеу жағы белгісіз болып кетті. Серіктің топырағы табылып жақындалып келіп, өзі тірлік бөгендей қуанып сол. Сол мешіттің қасында ешкімге рұқсат бермейді. Мен сол жерге қойғыздым мешіттің ішіне. Топырағы белгі ретінде. Сол пірадардың, мешіттің иесі пірадар, Ысқақ пірадар. Сол Ысқақ пірадардың негізгі өкіл баласы болатын ол. Қолында тәрбиеленген. Қазір Амантай апа 5 баласынан тараған 14 немересін тәрбиелеп отыр. Оларға батыр аталары туралы айтудан жалыққан емес. Гүлжан Көленқызы, Әсем Кішіболов, Әбен Нарымбаев, Хабар 24, Алматы.